kü mereke deydi endi. Birugü mereke, birugü baskaday. Karttar künü. Karsağında men sol zamandastardı kutuktayın dep mına eferge şığıp oturum. Kitapkananın kizmetkerlerinin sorağı boyunca. Endi barlıktarınızdı mına egid adamdar künü menen kutuktayımın. Ден саулықтарыңыз мықты болсын. Жұмыс істеп жүргендеріңіз болса, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Отбасыларыңыз аман болсын. Енді мен біреу білер, біреу білмес. Айтмұхамбет Қасымов деген адам болам. Өзімен де негізгі бітірген мамандығым мұғалім болатын. Онда бір 5 жылдай жұмыс істеп. Сосын 37 жыл мына облыстық Дидар газетінде қызмет істедім журналист болып. Сол ең төменгі сатысы әдеби қызметкерліктен бастап, сол бас редактор болып қызмет істеп, осы 7 жылдай, 8 жылдай бұрын зейнеткерлікке шықтым. Одан кейін енді тәжірибеңіз керек дегеннен кейін қазір Аманжолов атындағы университетте сонда журналистер дайындалады. Сол журналистерге сабақ беріп, өзімнің сол еңбек тәжірибемді үйретіп жатырмын шамам келгенше. Енді Құдайға шүкір, мына оқытып жатқан студенттеріміз барлығы былай өздерінің орындарын тауып, кірпіш боп қаланып, осы өңіріміздің, республикамыздың ақпарат, баспасөз ұйымдарында белді-белді қызметтер істейді. Бұл журналистика бөлімінің ашылғанына өзіміне 21 жыл болды. Ең алғашында сол әрбір курста 3 бала, 4 баладан отыратын, қазір енді жақсы, шүкір, әрбір курста 10 баладан кемі жоқ, 10 бала, 20 балаға дейін отырып, білім алып жатыр. Енді қалай айтуға болады? Мынау қартайды менде үйде отыра берейін деп көпшілігі ойлайды. Бұл енді зейнеттен кейін жұмыс істеу деген ол әркімнің өзінің ынтасына байланысты, тілегіне байланысты. Бірақ енді барлықтарыңыз мынау ондай адамдарды ақшаның соңына түсті деп ойлап қалмаңыздар. Ол мынау ұжымда жүрген, коллективте жүрген, халықтың арасында жүрген, үйде отырғанша сол жақсы ғой. Сондықтан енді сіздер де қартайып қалдық, енді жұмыс не керек демей, шамаларыңыз келгенше сол жұмысқа шығыңыздар, серуенге, саяхатқа шығыңыздар. Одан кейін тіпті бері қойғанда мынау дене шынықтырумен айналысып, кішкентай серуенмен айналысып сөйтіңіздер. Мынау бала шағаларыңызға, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Өздеріңізді былай қарттыққа мойын сұнбай, жас болып, көңілдеріңіз жас болып, сөйтіп ұзақ ғұмыр кешулеріңізге тілектеспін.